Кешар. Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі болып сайланды деп күні кеше бөркімізді көкке аттық. Бәріміз қуандық. Бұл біз үшін үлкен мәртебе, үлкен жетістік. Бірақ аталған кеңеске мүше болуымыз біз үшін қаншалықты маңызды? Оның мән-мағынасы неде? Осы және басқа да сұрақтарға бүгін Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Сауытбек Абдрахманұлы Абдрахманов мырза жауап беруге тырысады. Сауытбек Абдрахманұлы, студиямызға қош келдіңіз. Енді сонымен біз Біріккен Ұлттар Ұйымының қауіпсіздік кеңесіндеміз. Енді біз үшін бұл қаншалықты маңызды? Әңгімемізді осыдан бастасаңыз. Әңгімені жалпы Біріккен Ұлттар Ұйымының адамзат үшін маңызынан бастауға болады. Әлемдегі ең биік мәртебелі ұйым Біріккен Ұлттар Ұйымы. Оның ең мәртебелі органы қауіпсіздік кеңесі. 6 орган бар. Осы бір органнан қалғандарының шешімдері ұсыныс деңгейінде. Ұсыныс сипатында болады. Қауіпсіздік кеңесінің шешімі міндетті болып саналады. Қауіпсіздік кеңесінің ерекше бағалылығы сонда, қауіпсіздік кеңесі осыдан 70 жылдық тарихында талай рет әлемнің тағдырын шешетін мәселелерді кесіп, шешіп, тіпті көнбеген жағдайда қарулы қақтығыс болып жатқан елдерге біріккен әскерлер жіберіп соғысты тоқтатқан жағдайы бар. Түрлі жағдайларда тоқтам салған жағдайлар бар. Санкциялар қабылдаған жағдайлар бар. Сөйтіп әлемдегі бейбітшілікті қорғауға нақты үлес қосқан ұйым. Бұл ұйымның 15 мүшесі болады. Оның 5-і тұрақты мүше. Атап айтсақ, Ұлыбритания, Франция, Қытай, ақш, Ресей. Олардың бәрі де ядролық қуаты өте күшті мемлекеттер, әрі экономикалық қуаты өте күшті мемлекеттер. Бұл мемлекеттердің сыртында 10 мүше бар. Тұрақты емес мүше деп аталады. Осы тіркеске байланысты тағы біраздан айтармын. Ол 10 мүше әр құрлықтан 2 орыннан, 3 орыннан, 4 орыннан деп бөлінеді. Сол біз 10 орынның біреуін алып отырмыз 17-ші, 18-ші жылдарға. Тұрақты емес деген тіркеске байланысты айтайын дегенім, жалпы қазақ саясаткерлері, журналистері осы мәселені бір ойланып көрсе болады. Тұрақты емес деген сөздің сипатында тұрақсыз деген жағымсыз тіркес тұрған сияқты болады. Ал шын мәнінде бұл өзінің статусы бойынша қауіпсіздік кеңесінің мүшесі. Біз қауіпсіздік кеңесінің мүшесі деп сөйлесек, онда қате жоқ. Ал жаңағы тұрақты 5 елдің алдына тұрақты мүшесі дегенді қоссақ, олардың салмағын бадырайтып көрсетеміз. Ал тұрақты мүше елдердің өзінің салмағы әрине бөлекше. Оларда вето қою мүмкіндігі бар. Кез келген шешімге бір ел вето қойса, ол шешім еш уақытта қабылданбайды. Ал қалған 10 елдің статусы дауыс беру деңгейінде сол елдермен бірдей. Дауыс беру жағдайында 15 ел дауыс береді. 15 елдің ішінде әр ай сайын тұрақты жаңағы қауіпсіздік кеңесінің мүшелері бір ай сайын төраға ретінде алмасып отырады. Демек, 2 жылдың ішінде 24 ай бар десек, 24 айдың ішінде Қазақстан кемінде бір рет бір ай қауіпсіздік кеңесіне төрағалық етеді. Ал календарлық ретте басқаша келіп, 2 ай төрағалық етуі де мүмкін. Ал бұл деген сөз Қазақстанның беделін ерекше көтереді. Өздеріміз теледидардан көріп жүрміз, жаңағы қауіпсіздік кеңесінің мәжілістерінде қандай айтыс тартыстар болып жататынын, қандай мәселелер қабылданып жататынын, қандай даушарлар болып жататынын, солардың барлығын үйлестіретін, күн тәртібін айқындайтын, соларға сөз беріп жүргізіп отыратын елдің біреуі Қазақстан болғалы отыр. Бұл расында да елдің үлкен мәртебесі Қазақстан тәуелсіздігінің 25 жылдығына біздің лайықты келгендігіміздің жарқын көрінісі, біздің жалпы жасампаздығымыздың жарқын жеңісі деуге болады. Бүгін тәуелсіздік сарайында Қазақстан халқы ассамблеясының ұйымдастыруымен АОСШК елдерінің ұлттық мәдени орталықтарының кеңесі болды. Сонда Қытай өкілі айтты, Қазақстан осы жылдар ішінде сыртқы саясатта 2 рет прорыв деп сөйледі, 2 рет үлкен серпіліс жасады. Біріншісі
Европада қауіпсіздік ынтымақтастық ұйымына төрағалық еткендігі, және екіншісі қауіпсіздік кеңесінің мүшелігіне сайланғандығы деді. Бұл арасында да үлкен жеңіс, бүкіл ел болып, халық болып қуанатын жағдай. Сопек Абдрахманұлы, енді сіз тұрақты емес мүшесі деген сөзді қолданбау керек пе? Жоқ әлде оның орнына басқа сөз жоқ, негізінде тұрақты емес мүше деген заңдық тұрғыдан ол дәл анықтама. Ресми атау. Ресми атау. Бірақ біз Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің мүшесі десек, онда қате болмайды. Екеуінде қатар пайдалана беруге болады. Енді жалпы осы қауіпсіздік кеңесінің бізге осында сайлануымыз бізге берер пайдасы қандай Қазақстанға, қазақстандықтарға? Біріншіден, бұл Қазақстанның әлемдік аренадағы салмағын үлкейтеді, көтереді. Алдымен атап айтатын жағдай, біз мына жағдайды айқын ұғынуымыз керек. 193 елдің ішінде, осы 70 жылдың ішінде бірде бір рет қауіпсіздік кеңесін сайланбаған 60 ел бар. 60 ел бірде бір рет сайланбаған. Ал Қазақстан ширек ғасырлық тарихының ішінде осыған қол жеткізіп отыр, және Орталық Азия өңірінен бірінші болып қол жеткізіп отыр. Бұның салмағы сонда. Екіншіден, Қазақстан өзінің геосаяси үлкен ойыншы ретіндегі салмағын бадырайтып көрсетеді. Өзінің геосаяси мүдделеріне байланысты күн тәртібіне қатысты мәселелерді нақты дауыс береді. Оның сыртында төраға болатын айларында қауіпсіздік кеңесінің күн тәртібін айқындайды. Бұл өте беделімізді қатты көтереді. Жалпы енді біз бұл жеңісті Таиландтан суырып алдық емес пе? Дұрыс. Оған да жақсы назар аударыңыз. Біріншіден, Таиланд былай айтқанда орысша айтқанда раскрученный ел, әбден танылған, туризмі кеңінен дамыған, тарихы көпке белгілі ерекше ел. Сонан кейін Таиланд бренд. Кәдімгі жұрттың бәрі білетін. Сол тұрғыдан қарағанда ол елден жеңісті жаңа сақында суырып алғанымыз, тартып алғанымыздың салмағы арта түседі. Түптеп келгенде Біріккен Ұлттар Ұйымына мүше 193 ел туризмге, тартымдылығына, экзотикасына, басқасына дауыс берген жоқ. Түптеп келгенде Қазақстанның ядролық қарусыздану үдерісіне қосқан үлесі. Ескере отырып дауыс берді. Қазақстандағы осы тұрақтылық, саяси тұрақтылық, ішкі келісім, этносаралық бірлік деген мәселеге дауыс берді. Сонан кейін Қазақстанның осы бейбітшілікті қорғау саласындағы ғаламдық, жаһандық бастамаларын дауыс берді. Осы орайда біздің осы сайлаудағы үлкен жеңісімізге елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың Біріккен Ұлттар Ұйымының ресми құжаты ретінде қабылданған әлем 21-ші ғасыр деген манифестіде де шешуші үлес қосты деп айтуға болады. Сонда біздің ядролық қарусыздандыруға бағытталған бастамаларымыз, сосын мынау қазір ассамблеяның рөлін айтып кетеміз қазір, жалпы тұрақтандыруға, осы Азия өңіріндегі қауіпсіздікті қамтамасыз етуге бағытталған ұсыныстарымыз септігін тигізіп отыр ғой. Міндетті түрде. Жалпы біз мынаны есте ұстауымыз керек. Адамзат болғалы Homo sapiens болып мемлекеттер құрып, үлкен өркениетке қадам басқалы бері бүкіл ел атаулы, елді басқарушы халиф бола ма, хан бола ма, патша бола ма, король бола ма, император бола ма, генсек бола ма, премьер-министр болған бәрі де өзінің елінің қырып жоятын қаруға қол жеткізуіне ұмтылған. Соны жасауға ұмтылған. Солардың жаңа түрлерін табуға ұмтылған. Тек бір ел ғана, сол елді басқарған бір ер ғана өзінің қолына түсіп тұрған қарудан үлкен кемеңгерлікпен бас тартты. Өзінің қолындағы қаруға өзінің қолымен өңешіне құм құйды. Сөйтіп бүкіл әлемге бейбітшілік сүйгіш ел, жасампаздықпен айналысатын ел болуға ниетті екендігін дәлелдеді. Сөйтіп тәуелсіздіктің алғашқы күндерінен бастап жүзі жарқын болып жаңа жолын бастады. Осыны да әлем ерекше бағалайды. Енді міне сұхбатымызда өзі саналы уақыт қалды. Өкінішке орай сізден депутаттық қызметіңіз туралы сұрайын деп едім. 3 ай болды парламент жұмысын атқарып келді. Енді қандай
алдынала қорытындыларды айтып кетсеңіз, қандай жұмыстарды тыңдырдыңыздар? Негізі өзіңіз осы мәжілістегі ассамблеяның депутаттық корпусының тобына жетекшілік етесіз. Мәжілістің атқарған жұмысы, жалпы парламенттің тындырған шаруалары туралы осы кеше ғана мәжіліс төрағасының орынбасары Нұрлан Зайроллаұлы Нығматуллин өзінің баяндамасында егжей-тегжейлі айтты. Ол жөнінде газеттердің бәріне шықты. Оған көп қосып аларымыз жоқ, бірақ осы мерзім, өзіңіз айтып отырған 3 ай өте аз мерзім, бірақ осы 3 ай барынша жемісті болды деуге болады. Өте күрделі кезең болды, әртүрлі даулы тақырыптар болды. Дәл осы кезеңде елімізде келеңсіз оқиғалар да орын алып жатты. Бірақ солардың бәрінде парламент өзінің салмақты сөзін айта білді және елді елеңдетіп отырған мәселелерге байланысты халықтың пікірін тыңдап болғаны кейін үлкен шешім қабылдауға іштей дайындалып жатыр деуге болады. Енді депутаттар өзінің кезекті жазғы демалысына шықты. Енді ел ішін аралайсыздар, халықпен кездесіп, мұң-мұқтажын тыңдайсыздар. Өзіңіз қай аймаққа ат басын бұрасыз? Демалыс деген онша дәл емес, каникул деп текке айтпайды. Жаңағы отпуск емес, бірілер ойлайды, отпускілер 2 айлықты, олай емес. Осы 2 айдың біраз уақыты осы жерде парламенттің ішкі жұмыстарына жұмсалады. Одан кейін міндетті түрде кемінде 10 күндік өңірлерге барып сайлаушылармен кездесу бар, жергілікті жағдаймен танысу, халықтың пікірін тыңдау деген сияқты жұмыстар бар. Оларды екшеу жұмыстары бар. Болашақта күздегі сессияға әртүрлі сауалдар дайындайтын тақырыптар табу деген біраз жұмыстар бар. Ол жұмыстар жоспарланып отыр. Ал күзде депутаттар қандай, күзде депутаттарды қандай міндеттер күтеді? Үлкен міндеттер күтеді. Егер оған дейін жер реформасы жөнінде комиссия өзінің жұмысын аяқтап, үкімет арқылы ұсыныс беретін болса, сол мәселені талқылайды. Баршаға бірдей міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру мәселесі де елеулі дүние. 3 тілде білім беру мәселесі, 12 жылдық оқуға ауысу деген сияқты, 5 күндік оқу аптасына ауысу деген сияқты, әркімнің күнделікті өміріне тікелей қатысы бар. Осындай жоталы-жоталы тақырыптар бар. Оларды бұйыртса парламент өзіне тән салиқалықпен талқылайды деп ойлаймыз. Рахмет, ендеше сіздердің жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Рахмет, алтын уақытыңызды бөліп біздің студиямызға келгеніңіз үшін алғысымды айтамын. Рахмет. Бүгін бізде қонақта Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Сауытбек Абдрахманұлы Абдрахманов мырза болды.